Assalamu alaikum. Aralash Жекпе-Жек және Алашбай TV YouTube арнасының көрермендері, сіздермен бүгін қазақ MMA-сының өз орнында бар 5 жекпе-жек өткізіп, бесеуінде жеңіске жеткен Мақсат Есболат бауырымыз. Мақсат, қош келдің. Ассаламу алейкум. Қош келдік. Мақсат, бірден сұраққа көшіп кетейік. Жалпы, сенің 5 жекпе-жек өткіздің, соның жартысы 2 миллионнан аса көрермендер көреді. Оның сыры неде жалпы? Оның сыры... Енді мен лақап атым жауынгер ғой. Сол үшін соңына шейін жекпе-жек өткіземіз. Енді қандай да бір тартып тұратындай бір өткізуге тұрсам, енді қолдан келгенше. Стердаундарда болады өз бір жаңағыдай бір кереметті стердаун өткізсең, ертең адамдар не болады екен деп, ай осы жекпе-жек қызық болады ау дегендей болып қарайтындай болып. Сондай болып жасап жатыр қолдан келгенше. Жалпы көп жігіттер айтады, қазақтың менталитетіне келмейді оны итеріп. Иә, комментарий оқи берсең енді адам бәріне жаға бермейсің ғой. Біреулер жаңағыдай дейді, біреулер. Но бірақтан көріп жатыр ғой адамдар соны. Ешкімді итергенде бір жаңағыдай бір жау қылып итермейсің. Болады өзі жаңағыдай өздеріне көп алатын кездерде орнына қою үшін кім бізге қылышымен келеді. Соны өз қанына тұншықтырамыз деп ата бабамыз айтып өткен ғой баяғыда. Сол секілді егер де маған да ешқандай бір жаңағыдай оқыс қылық көрсетпесе, мен де оған ондай оқыс қылық жасамаймын. Жалпы трэш-токқа қалай қарайсың? Трэш-токқа жалпы дұрыс қараймын, бірақтан көбінде ондай қатты қызығып, қатты беріп кетпеймін ондай трэш-токтарға. Қазіргі Алашбай ұйымының белбеуі үшін жекпе-жекке дайындалып жатсың. Жалпы қарсыласыңды білесің ба, қаншалықты танисың, көрдің ба? Иә, қарсыласым OpenFC дейтін промоушеннің бір топовый бай жауынгері. Оны мен бұрындар білмейдім, енді көріп отырмын, енді маған бергеннен кейін көріп, бәрібір де ол қараймын, жаңағыдай білемін, көремін. Соған қарай енді өзіміздің қазір жоспар құрып жатырмыз командамызбен, тартым командасымен бірге. Жаттықтырушыларымыз бәріміз жоспар құрып, бұйырса иншаллах барынша дайынбыз, дайын болып шығамыз Құдай қаласа. Қарсыласының осал жақтары немесе керісінше мықты жақтары қандай екен? Қарсыласым да өзім сияқты, ол да күреседі, ұрады. Мен де күресемін, ұрамын. Енді бұл жекпе-жекті көрмеген адам әттеген ай деп қалайын деп тұр енді. Бұл жекпе-жек көру керек, өйткені ол да өте зрелищный байыз. Мен де осал емеспін. Сол үшін жақсы жекпе-жек болайын деп тұр. Көріңіздер обязательно. 12 желтоқсанда обязательно келіңіздер, міндетті түрде келіп. Сол жекпе-жекті өз көздеріңізбен көрулеріңіз керек. Сіздердің әрқайсыларыңыздың қолдауларыңыз мен үшін және де біздің қазақ батырлары үшін ауадай қажет. Келіңіздер. Әдемі шақырту болып, одан кейін келмесеңіздер қиын болады енді. Мақсат ренжиді. Жалпы сен Алашбайда 3 жекпе-жек өткіздің ба, 4 жекпе-жек өткіздің? Жалпы Алашбайда 4 жекпе-жек өткіздім. Бұл белбеуге сен лайықтысың. Жалпы сен қарсыласың қаншалықты лайықты болды? Алашбайда төбелеспеген жалпы қарсыласты кім таңдап берді саған? Қарсыласты маған енді бізде Данияр аға ғой бәрін жасайтын, сол кісі берді. Білмеймін мен де, бірақ маған сондай сұрақтар көп келді. Жаңағыдай ол әлі Алашбайда бірде бір жекпе-жек өткізбеген, бұл қалай болды деген. Енді оны мен шешпеймін, оны сол Данияр ағалар шешеді. Білмедім ол жағын. Осы қарсыласқа дейін сенде бразилец болады деп естідік қарсыласың. Иә, әртүрлі бразилец болады деді. Бірде Ерлан Тілеуметті жеңіп кеткен гректің жауынгері сол болады деді. Варианттар болды әртүрлі, бірақтан соңында кеп осы армениялық жауынгерге кеп тоқталды. Осындай қазір таңда барлық жарнама бәрі жүріп қойды сол үшін. Сол жекпе-жекпе, сол жауынгермен жекпе-жек өткіземіз бұйырса. Жалпы жекпе-жекте қанша жасқа дейін қаласың? Енді оны ешкім айта алмайды қазір таңда, өйткені 42 жасында UFC чемпионы болып жатыр біреулер. Бірақтан
өзіміздің көршілес елде жатқан Марат Балаев бар, мысалы 40-тан асса да қаншама жекпе-жек өткізіп жүрген. Енді көреміз, енді денсаулығымызға байланысты қалай болады. Мүмкін ертеңгі алдағы уақытта не болатынын мен кесіп айта алмаймын. Но бірақ та өзімнің алдыға қойған мақсаттарым өте көп. Сол мақсаттарымның жолында көп нәрсені құрбан еттім, құрбан етіп келе жатырмын да. Ондай қиындықтардан енді қазір айта берсең көп, бірақ сол қиындықтардан өтпейінше адам мықты болмайды, мықты болады деп айта алмаймын енді. Өйткені басынан бүкіл қиыншылық өткен адам ғана ол сондай ары қарай да ағынға қарсы жүруге дайын болады деп ойлаймын. Мақсаттарың қандай енді алдыда? Алдыға қойған мақсатым бірінші орында осы Алаш Прайд промоушнның пойысын алу, одан кейін басқа бір шетелдік промоушндарға ауысу бұйырса. Мен жалпы бұл пойысты армандағаныма Шах Қазақ Шыңғыс Қайранов алды ғой. Мен сол кезде сол Бейнеу, Маңғыстау облысы Бейнеуде жұмыс жасайтын тұғым. Сол кезде көріп осындай пойыз менікі де болса екен ғой деген сондай арман болатын. Қазіргі таңда Аллаға шүкір уже сол пойыз үшін жекпе-жек өткізейін деп жатырмын. Мен бұл пойыз жолында қарсыласыма қарағанда мен лайықты келдім. Құдай қаласа мен бұл үшін соңына дейін барым, соңына шейін жекпе-жек өткізем. Обязательно келіңіздер. Оны айтып жеткізу қиын ол нәрсені сіздерге. Бес жекпе-жек өткіздің, ең қиыны сен үшін? Ең қиыны маған анам Шымкентте Тұран FC-мен бірге өткізген Алаш Прайдтың жарысында Шымкентте болды. Ол жерде өйткені анам қасында болды. Ал ананың көзінше төбелесу дейтін өте қиын ол кісі. Енді ол кісіге менен де қатты қиын болды деп ойлаймын, өйткені өзің балаңды біреу ұрып жатса көз алдыңда. А менде сол кезде вообще маған моральный психологический давление қатты болды. Анам көзінше жаңағыдай жеңіліп қалмау керек деген сияқты. Қайда Санжар Әжібаев мені торға қарай қысқан кезде сол кезде өз өзіммен сөйлескен сәттерім болды менің. Өз өзіммен кәдімгідей мақсат, сен анаң қарап отыр, сен жеңілмеуің керексің деп өз өзіммен кәдімгі. И сол кезде мен шыққан болатын тұғым сол жерден. Шығып Аллаһқа мың да бір шүкір әйтеуір. Иә, ол жекпе-жек есімізде кәдімгідей кино сияқты болды дейсің, ол жекпе-жек өзің үшін. Иә, өзім үшін кәдімгі өз өзім сыртымнан қарағандай болдым. Кәдімгі бір екі мақсат бір бірімен сөйлесіп жатқандай болды. Ей, сен қалай жеңілесің деп. Ол сол мен үшін ең қиын жекпе-жек болды. Анаңды өз еркімен шақырдың ба, или өзі келем дедің ол кезде? Жоқ, ол кезде мен анамның інісі бар, сол кісі алып кеп, мен білмеймін ол кісіні. Өзім былайынан шақырмаймын анам, өйткені жүрегі ауырады, қиын ғой ол кісілерге қарау. Мен жекпе-жегімді ол кісі даже телевизорден де қарамайды. Біткеннен кейін барып өзім хабарласам, қалай жеңдім, осындай осындай деп, осылай болды деп. Одан кейін барып қарайды. Онда да ол кісілер енді жан ашып, нең бар, ұрып, жай ұрмайсың ба? Қарсыласыңды жан ашайын ба? Қарсыласың. Айтады, мама, мен ұрмасам, мен ұрады. Солай болды енді деп. Мамам да негізі батыр екен, ә? Баласын жекпе-жегіне келген. Анам өте батыр кісі негізі үшін. Біз енді кішкентай кезімізден әкесіз өстік. Сол себепті анамыз бізді ердей, ер мінезді ғып өсірді, ешқандай бір қандай ешкімнің алдында басымыз сүмірейтіп қойған жоқ. Өзі еңбек етіп, адал еңбегімен өзі зейнетке шығып, қазір таңда Аллаға шүкір, міне біз өзіміз қолдан келгенше әйтеуір анамызды алақанымызда ұстап, разылығын алу үшін барлық нәрсені жасап жүрген, енді тек жақсы жағынан шығару үшін анамыздың атын. Арыс қаласына барса да әйтеуір ана, мына мақсаттың анасы емес пе? Көп жерлерді таниды енді, әкімнен бастап. Жалпы жанұяда қанша ағайынсыңдар? Жанұяда біз төрт ағайындымыз. Ағам бар, әпкем бар, одан кейін тағы ағам. Мен жанұямда ең кішкентайымын. Ең кішкентайы сыртта өскен, интернатта 4 жыл құрлық әскерлерінің әскери институтында, казармада жаттым.
Және де капитан шеніне жеткен кезде Қазақстан қарулы күштерінде 5 жыл қызмет еттім. Капитан шеніне жеткен кезде мен қарулы күштерінен өз еркіммен кеткен болатынмын. Осы спорт жолында өзімнің бір кішігірім жоспарларым бар, енді соған байланысты кеткен болатынмын. Бауырлар немен айналысады қазір? Спортшылар бар ма арасында? Бауырларым ішінде спортшылар жоқ. Ішінде мен ғана спортшы. Мен әпкем тоже боевой, ол кісі де. Бірақтан спортшы емес, ол кісі 17 жасында алып қашып кетті. Бізде оңтүстікте енді алып қашу дейтін жақсы дамыған ғой. Сол себепті алып қашып кетті. Ал ағаларым ондай спортқа қатысы жоқ. Спортқа қатысы бар мен ғана. Әкем спортшы болған, еркін күрестен спорт шебері болған. Ол кісі соған енді пайлы андай бір тұқым қуалау дейтін болады ғой. Дене бітіміміз бәріміз әкеммен бірдей 100% ұқсастық қой екеумізде. Сен қазір любительский карьерада қандай нәтижелер бар? Қандай спорттан? Енді любительскийде менде панкратионнан, мен бір мастер спорта болып ондай армиялық қоян қолтық ұрысынан болдым мастер спорта. И сосын панкратионнан Қазақстанда екін алып қалып сондай болды. Және де жекпе жектерге шығып жүрдім. Өзім енді қарулы күштерде болғаннан кейін соның қатарына көп шықтым ғой. Армиялық қоян қолтық ұрысы дейтін өте қатыгез спорттың бірі негізі. Жатса да бастан тебе беретін сондай спорт. Ондай спорт басқа ешқайсысында жоқ. Ешқандай спортта көрген жоқ, жатса да басынан тебетін. Сол спорттан келдім. Өзіме жетеді, өзімнің жаңағы любительский карьерамдағы багажым. Қазір сол жерден шыңдалып, қазір профиға бір жыл бұрын келдім ғой былтыр. Құштарбекпен шығатын кезде. Ол да желтоқсан айы болатын тұғын. Желтоқсан айында сол кезде біз Данияр ағамен екеуміз сөйлескенбіз, Данияр Қасқаров ағамен. Сен жас емессің деді маған. Сені қоятын болсам тек қана мықтылармен қоямын деді. Мен сол кезде 2-0 болатын рекордым. И Құштарбек қанша 9-да 42 болды. 9-да 2 ма сондай болатын. 2 ма сондай болатын. Маған тек қана сені мықтылармен қоятын. Содан кейін алып та Санжар Әжібаев. Санжар Әжібаев 17-де 6 ма сондай. Ол да мықты. Еще ол менің алдымда WEF-тің чемпионы болған. Өте мықты жігіт ол да, өте мықты. Одан кейін мынау Бабур Абдулазимов. Ол да Өзбекстанда өзінің орны бар, өте мықты жауынгер. Біраз адамды жаңағыдай есінен тандырып, сондай несі болған. Қазір таңда Аллаға шүкір, желтоқсанда тура бір жыл болады. Бір жылда поездға келе жатыр. Маған поезд бермеген кезде мен тағы да сұрайтын едім, бұл жекпе-жектен кейін де поезд береміз деп. Бермегенше қоймаймын деп. Бермегенше қоймаймын, өйткені алмай қоймайды. Иә, мен келдім ба, ол жерге өзімнің тарихқа чемпион деген орынды қойып кетуім керек, қандай промоушнға барсам да. Сондай мақсатта ғана келдім бұл промоушн. Жалпы жекпе-жекке шыққанда қаншалықты қорқыныш бар бойыңда? Менде қорқыныш болады. Өтірік айтып керек емес. Қорқыныш деген оны болады ғой. Өйткені қаншама халық қарап отыр, елің сеніп отыр, ата-анаң, бапкерлерің еңбегі, оның бәрі үстіңе жүк болып кәдімгі асылады ғой. Сол жекпе-жек біткеннен кейін кәдімгідей бір өзің босап дұрыс болып қаласың ғой. Ал оған дейін кәдімгі жүк болады, қорқыныш та болады, мынандай бір ой енді жаңағыдай бір соққыдан қорықпайсың ғой, бір жеңіліп қалам ба деген қорқыныш болады ғой. Өйткені ел алдында қорқыныш. Иә, ел алдында қорқыныш сол. Елдің көк туымыз әйтеуір жерге түспесе екен деп, еңсеміз төмен қарап тұрмаса екен деген ғой. Сондай оймен. Өйткені біз арқылы жаңағы бапкерлеріміздің еңбегі, бапкер дейтін негізі өте қиын жұмыстардың бірі ғой бапкер болу. Сен егер де жаңағыдай оқушың дұрыс жасай алмай қалса, бүкіл еңбектің бәрі, сөздің бәрі саған тиеді.
Ал дұрыс жасаса, жаңылы спортсмен мықты, ой бай спортсмен молодец екен дейді да, бірақ бапкер сонда да шетте қалып кете береді да. Ал жаман жағы болса бапкерге тиіп кете береді қайта-қайта. Өте ауыр жұмыстардың бірі деп ойлаймын бапкер болу. Бапкерге айтып қалдың ғой, жалпы қазіргі бапкерің кім? Кімдер дайындап отыр осы жекпе-жекке? Қазіргі бапкерім бізде Dart Team командасында жаңа Баян Жангалов ағай бар. Өзіміздің Қазақстанның MMA-сының мықты бапкерлерінің бірі. Және де Азиз Разиев. Әр бізде өзіміздің әр направлениясында өзінің тренерлері бар. Күрестен Эдуард Базров. Жаңағы бокс жағынан техникадан Дәулет Нұрланұлы дейтін кісі бар. Өте сондай бапкерлермен дайындаламыз. Және де грэплингтен Ринат ағай дейтін кісі бар. Вали Ахмет. Вали Ахмет сол кісі бар. Болашақта балаң болады ғой. Жалпы осы спортқа бересің ба? Болашақта иә, жалпы балам бұл спортқа енді ер болып өскенін қалаймын баламның да. Бірақтан бұл спортқа білмеймін енді. Бұл спортқа берем ба, берем. Өзім өтіп келе жатқаннан кейін мүмкін күреске беретін шығармын. Бірақтан жекпе-жекке білмеймін. Жүрегің жадамайды. Иә, ол балаң үшін жүрегім ауырып давление болып ерте кетіп қалатын сияқтымын өмірден. Қиын өте, күреске беруім мүмкін. Жалпы қазір өсіп келе жатқан жас спортшыларға айтарың? Жас спортшыларға айтарым, ешқашан алдыға қойған мақсатыңа тоқтамаңдар. Тек қана алдыға қимылдай беріңіздер. Сонда ғана өзіңнің арманыңа жетесің. Тоқтамау керек. Сен бір ауылда тұрсаң да, қалада тұрсаң да ешқашан тоқтама. Ал Құдай бәрін көріп тұр, сенің еңбегіңе қарай Аллах Тағала береді. Мен де бір кездері Арыс қаласында осындай таңғы 6-тан бастап еңбек етіп, жүгіріп, өзіммен өзім білмеймін ол кезде не үшін жүгіріп жүргенімді. Ол кезде жарыс та жоқ, мені шығаратын адам да болмаған. Қасымда өзімнің ағаларым болған, Парасат дейтін кісі. Сол кісілермен бірге еңбек етіп жүгіре бергем. Қазіргі таңда міне алдарыңызда отырмын. Және де 12-ші желтоқсан күні Алаш Прайд промоушнның поясы үшін жекпе-жек өткізем бұйырса. Мақсат, алдағы жекпе-жегіңе сәттілік. Рахмет келгеніңе. Сізге де рахмет. Жақсылықта жолыққанша.